Уағалейкумассалам. Жақсы, өзің қалайсың? Аллаға шүкір. Түсінем ғой бауырым. Қазір клиенттермен кездесіп келе жатырмын. Ертең бір жақсы жаңалық болатын сияқты. Құдай қаласа ертең қарызынан құтыламын. Жарайды бауырым. Жақсы. Кездесу қалай өтті? Жақсы. Келіскендей болдық. Ертең бәрі ойдағыдай өтетін болса, Жандостың қарызынан толық құтылатын болдым. Жақсы екен. Білезік ше? Қайда білезік? Ерден, ертең менің туған күнім. Алып берем деп уәде бергенсің. Иә. Осы жобаға қаншама қаражат салдым. Қарыздандым. Сәл шыдаш. Әперіп жатырмын ғой. Қалағанымды. Онсыз да толып тұр ғой анау білесіз сақиналарын. Толып тұрған жоқ ешқандайда. Сосын сенің бітпейтін қарыздарыңды ойлағым келмейді. Алып бер, құрбыларымнан қалғым келмейді менің. Ей, тағы да бастадың ба? Не тағы бастадың ба? Алып бердің өткенде анаңның туған күніне алтын білезікті. Ей, не дейсің? Не естісең сол. Сонда сен өзіңді менің анаммен салыстырып тұрсың ба? Сен... Саған сөзім жоқ. Ерден, сонда мен кім болдым саған? Ерден, алып берем дегенсің, алып бересің. Sabır sақтаңыз. Жазмыштан olmuş жоқ деді. Bir сағат бұрын ұйықтап жатқан күйі кетіп қалған. Біздің қолдан келер шара жоқ. Ерден. Қазір оны өзімізбен бірге тексеріп алып кетеміз. Ерден. Ерден, не болып жатыр? Ерден, не болып жатыр? Дәртім қайда? Мен саған разымын.
Ана көкбет әйел өліпті ғой. Күйеуіне күн бермейтін оңбаған қатыгез әйел еді. Күйеуі разымын деді ғой. Бірақ бұл әйелге қалай разы болсын? Бірақ күйеуі шын жүрегімен разымын деп айтқан жоқ қой. Қызым, күйеуін разы қылмаған, күйеуінің көңіліне қаяу салған, күйеуін ренжіткен әйел, сен неге келдің? Әйелеріне бағынсын деп Алла да, пайғамбар да бұйырды емес пе? Күйеуінің көңілін табу, қабағын бағу сенің тікелей міндетің. Өзіңнен бір саты жоғары болған ер азаматты ренжітсең, екі дүниеде де бақытсыз боласың. Неге мұны ұмыттың, қызым? Тыныштық бар. Сізді таң намазға оятайын дегем. Әй, сенің мұндай жоқ еді ғой. Ертең кешегі білезік. Той, қойшы, таңсәріден тағы да бастадың ба? Жоқ. Керісінше сол білезікті алмай-ақ қояйық дегем. Болмашы нәрсеге бола. Сіздің көңіліңізді түсіргеніме өкініп тұрмын. Таң намазын бірге оқиық.